Елмай дастаны елдік мүдденің қайнар бұлағы ел тарихындағы елеулі оқиғаның негізінде аталмыш жыр қайта бастырылды. Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Бекет Тұрғараев игесті қолға алып жүзеге асырды. Қожаберген жыраудан мұра болып жеткен дастанның мазмұны мен мәнін ашу басты мақсат болса, Шымкентте өткен бүгінгі шара тарихты танып білуге тағы бір негіз болды. Көшбасшылық пен патриотизмді насихаттаған Серік Негенбаевтың Абай ғибратнамасы кітабының дәл осы шарада лентасы қойылды. Көрегендік пен көсемдіктің, шешендіктің үлгісі жазылған еңбек оқырманға жол тартты. Ұлы ақын Абайдың қағидаттары рухани өрлеудің, бүтіндей жаңарудың, өркениет әлеміне жетудің кілті. Ал бұл еңбек Қазақстан жаңарып, әділеттікті күн тәртібіне қойып жатқан кезеңде халқымыздың саяси, қоғамдық, экономикалық, рухани, адамгершілік, отбасылық қарым-қатынастарды реттеуге, құндылықтарды жүйелі байтуға қызмет етеді. Ал қазақ халқының даңқты перзенті, қолбасшы қазақ батыры Қожаберген жыраудың Елімай дастан жырының 300 жылдығына орай шығарылған жинақ тарихымызды танып білуге қызмет етеді. Қаратаудың басынан көш келеді. Көшкен сайын бір тайлақ бос келеді. Қарындастан айырылған жаман екен, екі көзді мөлтіп жас келеді деп басталатын Елімай жырынан бір куплет өлеңін басын келтіріп, одан ары қарай ел басына туған ауыр азапты жылдарды мағанасын сонда тасқа ойып жаздық. Ондағы мақсатымыз осы Қаратаудың басынан деп жырдың басы басталғаннан кейін қасиетті Қаратауда халықтың сол қамқоры болып Қаратауды паналап ел арқадан көшіп осы жаққа қарап көшкенде жаңағы Елімай жыры осылай айтылған Ақтабан шұбырында да. Оны кинодысында түсірдік, бәрін түсірдік, сол тұғыр тасты орнаттық. Көптеген адамдардың, қалымдардың, тарихшылардың қатысуында. Ол тұғыр тас мәңгілік. Мына Елімай жырының пайда болғанына 300 жыл болса, 300 жылдан бері дәл сондай белгітас еш жерде қойылған емес. Сондықтан тарихтың осы бір ел жадынан өшпейтін кезеңі халықтың жадында сақталсын, аталған жерінде сол Қаратаудың белінде тұрсын деп сөргі орнаттық. Ол бірден бір қажетті нәрсе, соны орнатты. Елім деген ерлердің есімдерін естен шығармас үшін тарихи туындыны заман талабына қарай халық сұранысын ескеріп шығарып отыру адамзаттың парызы. Өткенге көз жүгіртпей болашақты болжау қиын дейді. Елімайлап жау тепкісінен босқан халықтың зарынан айналып өтпеу керек біз. Ұрпақ үшін азаттықты аманаттаған бабалар ұстанымына берік болу мәңгілік қарыз әрі парыз. Қожаберген жыраудың Елімай дастаны біздің халқымыздың көркем энциклопедиясы. Ақтабан шұбырынды алқакөл сұлама заманының көркем шежіресі. Бұл қазақ даласының тарихы. Біздің қазіргі Қазақстан территориясы 2 миллион 700 мың шаршы шақырымды құрайды. Бірақ негізінде біздің қазақтың жері бұдан да кең болған. Сол кезде Тәуке хан заманында, Қасым хан заманында, Есім хан заманында одан бергі жағы ежелден біздің заманымызға дейінгі мыңжылдықтарда біздің қазақтың даласы ол былай айтамыз ғой ауызекі Алтай мен Елжайықтың арасы, Сібір ойпаты мен мынау Тияншан тауларының арасы деп, бірақ негізінде мынау Елімай дастанында ол бүкіл жағы қазақтың даласының шекарасы жақсы байыптылған. Анау Бауыржан Момышұлының Елімай дастаны, әскери дастан, қазақ жерінің шекарасы белгілеген деуінің жағы сыры бар. Ол анау біздің бұрынғы бабаларымыздың жері, біздің жайлауымыз солтүстік мұзды мұхиттың жағалауы болған. Қайран Сібір Жерімай деген Қожаберген жыраудың жағы Елімай дастанында бар. Сондықтан Қожаберген жыраудың ең Елімай дастанының ең бір құндылығы
Kazakistan teritoriyasın belirlip beruinde. Kazak degen ulu halık, dana halık ekendigin dälildeytin tuundular, tarihi negizdemeler mine osu. Atalmış eñbektirdi alıñız, oqıñız. Kazak dalasında talay tarlan tarihtin sırı jatır. Mine sol sırda, jaratılıs pen tarihi sanana däl osu zerttöylerden izdeñiz. Ұлы ақын Абайдың ұлылық ұлағаты философиясы ұлы жұртын асқар биік асуларға бастайды. Ал Ақтабан шұбырындының бейнесін жеткізген Елімай жыры ұлтымыздың бастан кешкен қиын кезеңін суреттейді. Бұның қозғаушысы жаңағы Бекет Тұрғара деген кісі, атасына мыңда бір рахмет, осыған бастау болып, қажымай, талмай, қазір еңбек демалысындағы адам осыны үлкен рухани тірегіне айналдырып халқа қызмет жасап отыр. Бұл үлкен, әсіресе жастар үшін, сіздер үшін бұл үлкен бір жаңа дәстүрге айналатын бір жақсы үрдіс деп ойлаймын. Бүгін кітапханада адамдар жиналып отыр. Көбісі жас адамдар екен, көбісі әйелдер. Ана жерде отырып өзіммен өзім сөйлесіп ойладым, біздің болашағымыз әйелдердің қолында қалған сияқты. Азаматтарымыз қайда? Ер адамдар кітапханада істемесе заң жоқ қой енді мысалы үшін. Осыны насихаттауға қыздар, әйелдер мен қосыла, жас жігіттер қосылып, олардың бос уақытында осы үгіт насихатпен ғана ел боламыз енді біз ел болсақ. Өйткені қазіргі дүние, қазіргі дүниетаным мүлдем өзгерген. Бізден озық елдер көп. Бізде көштің соңында келе жатырмын деп айта алмаймын. Бірақ қазақтың көңіліне, жүрегіне, жанына лайықты өмірге әлі жеткен жоқпыз ғой деп ойлаймын. Қазақ көп нәрсеге, көп дүниетанымға лайық халық деп ойлаймын. Жомарттығына байланысты, жерінің кеңдігіне байланысты, өзінің дәстүр салтына байланысты қазаққа жететін ел аз сияқты. Білім мәңгілік, дүние аз күндік. Ашуға мұрындық бол, ақылға орындық бол деп Қожаберген жыраудың Елімай жырында келетін жолдара қай заманда болсын маңыздылығын жоғалтпай. Ұлтымыздың ұйтқысы болар ұлттық құндылықтарымызды әрдайым дәріптеп жүрейік. Және сол істің бастамашысы болайық. Ұрпақ тәрбиесіндегі маңызды қадам міне осы. Салтанат Тойболова, Нұрберік Тұрғын, Айға қоғамдық телеарнасы.